Баршаңызға сәлем. Бойыңызда қандай қасиеттер барын білгіңіз келе ме? Әр адам өзінше бір тұлға. Оның мінезімен, басқа адамдарға қарым-қатынасынан, оның бойында қандай қасиеттер барын біз біле аламыз. Алдарыңыздағы суреттен сіздің ойыңызша ең әдемі деген аспанды таңдап алыңыз. Сонымен бірінші аспан. Өте адал адам. Кейде өзі содан жапа шегіп жүреді. Барлық ой мен сезімдерін қанша жерден тырысса да жасыра алмайды. Себебі бет-әлпеттің өзінен барша эмоциясы көрініп тұрады. Адамдарға жалпылдап, бірақ сыртынан өсек айтатын екі жүзді адамдарды ұнатпайды. Жауапкершілігі өте жоғары. Сол себепті де достары да, жақын адамдары да оған сенім артады және әрдайым жанынан табылады. Екінші аспан. Ешкіммен конфликтіге түсуді қаламайтын, момын, сабырлы жан. Алайда конфликт болған күннің өзінде тезірек татуласуға тырысады. Кез келген адаммен әңгімесі жарасады. Қарым-қатынаста өте жайлы, мейірімді. Қасындағыларды мақтап, қолпаштап, көтермелеп отырады. Бірақ оны шын көңілден жасайды. Адамдар ол жайлы жақсы пікірде. Оны мейірімді, сүйкімді жан деп санайды. Және шын мәнісінде де сіз тура сондай адамсыз. Үшінші аспан. Интуицияңызға сүйеніп, тез әрі батыл шешім қабылдайтын адам. Табысқа жетуде сізді әрдайым ішкі даусыңыз жетелеп отырады. Белсенді демалысты ұнататын және бірден бірнеше істі атқарып кете алатын өте жігерлі жан. Төртінші аспан. Ізденімпаз. Әрдайым ізденіс үстінде жүреді. Жаңа білімдерді, жаңа сезімдерді іздейді. Саяхаттауды және жаңа әсерлерді ұнатады. Жалғыз қалса, тез ұнжырғасы түсіп, көңілсіздік басып кетеді. Бұл адамға қарым-қатынас ауадай қажет. Сондықтан да олар жеке емес, әрдайым компанияда уақытын өткізеді. Бесінші аспан. Кім көрінгенге жан дүниесін аша бермейді. Бұл адамның сеніміне кіру үшін оған бірталай уақыт керек. Және бұрыннан таныс адам болу керек. Айналасындағыларға өзінің эмоцияларын көрсете бермейді. Есесіне, олар да бұның мұңайып жабығып жүргенін түсінеді. Алтыншы аспан. Өзінің тәуелсіздігін жоғары бағалай білетін адам. Олар өзінің жеке кеңістігі мен жақын адамдарға қамқорлығының арасындағы тепе-теңдікті сақтауға тырысады. Олардың ерік-жігері мол адамдар. Соның арқасында өзін әрдайым бақытты сезініп, өмірге риза кейіпте жүреді. Сонымен достар, тест нәтижелері көңіліңізден шықса, пікір жазып, лайк басып және арнамызға тіркелмеген болсаңыздар тіркеліп кетіңіздер. Сіздермен бірге болған пайдалы психология арнасы. Көріскенше күн жақсы болсын.